Егемендік алған алғашқы күні бауырлас Түркия мемлекеті Қазақстанды тәуелсіз ел деп танғаны белгілі. Ең алғаш Қазақстанның елшілігі де Анкарада ашылып, онда мемлекеттік ту орнатылды. Ардагер журналист Ержан Уайс сол тарихи сәт туралы облыстық архивте жастармен өткен кездесуде айтып берді. Тәуелсіз Қазақ елінің тұңғыш елшілігі 1992 жылы 2 қазанда Түркияның Анкарасында ашылды. Консулдық алдында көк туымыз орнатылып, төбеміз көкке жетті дейді тарихи сәттің куәгері, ардагер журналист Ержан Уайс. Тәуелсіздік алғаннан кейін мен Түркияға аккредитацияға тіркелген тұңғыш тілші деген елбасы жіберді. Кейін елшілік ашылды. Елшіліктің алдында Қазақстанның туы қойылды. Бұл дегеніңіз бұрын болмаған нәрсе ғой. Сонда адамның жүрегінің қуанышы, елге деген қуаныш, отанға деген қуаныш сол тудан аңғаруға болады. Бұл көшті сол кездегі Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Мырзатай Жолдасбеков бастап баратын бауырлас елден келген делегацияны президенттің өзі қабылдапты. Тұрғыт Озал деген президент қабылдады, соған Қазақстанның туын алып бардық. Және баяғы өзіміздің түйе шапан бар ғой, бөркімен, қамшы, сол сыйларымызды алып барып, міне сол кезде Тұрғыт Озал киіп алып, мен нағыз қазақ болдым деп маған соққат берген еді. Дүние дидарында дәл қазір 200-ден аса мемлекет бар, ал тәуелсіз ел деп танылмаған ұлт пен ұлыс қаншама. Бұл ретте бүгінгі буын азаттығымызды айшықтайтын негізгі атрибуттарды ұлықтауы қажет. Мемлекеттік рәміздер күні жалпы біздің мемлекетіміз үшін өте қасиетті күн. Біздің тәуелсіздігіміз 16 желтоқсан болатын болса, дәл сондай мағынаға ие күндеріміздің бірі. Және болашақта да осы рәміздер күнін өте кең көлемде атап өтуіміз тиіс. Біздің рәміздеріміз әрқашан көкте, аспанда желбіреуі тиіс. Мемлекеттік рәміздер егемендігіміз бен елдігіміздің айғағы. Оны қастерлеп, құрметтеу әр азаматтың борышы. Қозы көрпеш Асыраулы, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда, телеарнасы.